енді кеше енді Қабанбай ата менен қоңырау әлемен айтып айналып қайттық қой. Біраз енді арамызда қанша енді мен айтайын дегенмен де Айболат екеуміздің енді ол тақырыбымыз келмейді. Жалпы біздің енді Айболат екеуміздің тақырыбымыз талқыланып жатқанда ол қазір Айболаттың деңгейі сол деңгейдегі Айболаттың деңгейінің өзін қазір қарап отырсам мынау көп басқапшыдан да тарихатшы кеп білімді ақын жазушының қазір жоғары, өйткені ол енді мынау рухани өмірдің ішіне кірді, кіріп соның енді хикметімен араласып жүр ғой, араласып жүр. Бірақ айналып келгенде біз ата жолының негізгі, мысалы біздер меңгеріп одан қазір Айболаттың деңгейі төмен, мынау маңдай өзі ашылып онан ақ хикметін, сондықтан ол енді одан төмен болғаннан кейін біз ол әңгімені айта алмаймыз. Ол әңгіме әлі оның өзі оқырман қалыптасқан да жоқ. Көбісінің қазір қарап отырсам біздің арамыздағы өздерінің сұрауларына қарап тексерем де, көбісі әлі дұрыс толық жетілмеген. Ал енді бізді енді асықтырып алып келе жатыр, асықтырып, бірақ біз енді біліміміз, ізденісіміз төмен, әлі оған еңбегіміз оны жетпейді. Ал енді хикмет жағына біз алға шығып келе жатырмыз да. Ол айналып келгенде ол алланың білімі ғой. Енді сендерде қазір оны осын көрсінбейді, оған біздің кітаптан оқып алдық, анадан ілімдіміз дейді. Алланың Рабының білімі, Рабының білімі өзін сыйғызады дегеннің өзінде Құранда оны ескерткен, біздің ана Рабылық біліміміз барлығының деңгейі қазір жоғары. Біздің өзіміздің мүмкіндігімізден жоғары да. Біз оны қазір ақылымыз жетпейді. Бірақ көп нәрсені бізге Алла тағала беріп жатыр, білімді, оны кейін түсінеміз. Оны кейін түсінетін себебіміз қазір енді ол күнде қайдан отыр. Әулиенбилердің басына барған кезде нені көрдің деген кезде маңдай көзбен шығады, өздеріңіз көріп жатырсыздар. Бірақ көрген нәрсеңізді білмейсіздер. Не себепті оны көрсетіп жатыр деген. Мысалы сізге қайта қайта пирамиданы көрсетеді. Я бір жерге барсаң, сіз айтамын, мен пирамида мұнараны көремін дейді. Кеше анау біреулері нені көрді, жаңағы алтар, мына жерде бір тағы бір зират бар екен, соның ішінде қап қара бір не тұр екен дейді да, қап қара жабылып соны алып тастады да, анадан бір жасыл бір болып нұр шығып дейді. Бұл не? Сонда осы біздің кешегі зираттағанымызда осы құрбандықтың бәрінің жалған бір ғана кішкентай немі көрінісімен көрсетіп тұр. Ол мына қай нәрсе болсын біздің ниетімізге байланысты. Алла тағала ол сүйген құлдары, олар жердің астында, олар жәннатта, олар шейіттер, олар өмір сүріп жатыр да. Бірақ енді олардың Алла беретін өздері қызмет қылу керек Алламен екі ортада. Да бізге айтқан дәнекер ғой, сол сөздің дәнекер, яғни біздің сұрағымызды Аллаға жеткізеді, өзі сұрайды, сол айтқанда Алланың беретін нығметін, нұрын бейнелеп бізге беріп отырады. Бейнелен, біз тікелей Алладан біз нұр ала алмаймыз, ол мүмкін емес. Біз бәрі айналып келгенде өл риза алмайды, тірі баймайды деген барлық нәрсе ақырет арқылы ғана келеді. Ақыретсіз жоқ. Ақырет деген метафизика. Сол метафизиканы айтсаң, мынау ақыреттің әр нәрсенің сөзінің жолы бар ғой. Біз ақырет дейміз, барзақ әлем, ол деген метафизикалық әлем ғой. Метафизикалық әлем, яғни белгілі жарықпенен бейнеленген бүкіл мына қуаттардың тек белгілі бір жүйесі. Физикалық әлем бар, ол да өзінің. Біз енді физикалық әлемді танимыз, бірақ көп нәрседе біз енді соған үйрет білім, соған кіріп мына біздің материал. Қандай жағдайда қазір енді осы беріп жатқан зікірге алқы түсіп жатқан нәрсенің көбісі мен өзім шала түсінемін, бірақ жүрегім жылып қоя береді да. Онда не сызықтық белгілер тұр, онда таңба тұр, онда қылым тұр, бірақ оның бәрі қазір айтылып тек сөз жүзінде қалып жатыр да. Біз қазір енді қазір аталарымыздың таңғаламыз ғой, нақылменен қалай айтып кеткен, төртеу түгелмай төбеден түгелбіз төбеден келеді деген осы сөздердің бәрі таңғаламыз да, ол қалай білген деп. Ондай осындай жағдаймен айтылған да, оны ар жағын білмесе де Құдайдан хабар келді, сол хабарды сол нақылға айналдырып жеткізді. Енді қара кеше енді бір хикмет, ол хикметті енді біз енді қазір Айболат екеумізді тоқтап айтып кетерміз ғой енді. Ол Қабанбай батырдың басындағы енді жарайды, оның енді бөлек күн айтыла береді, әркімнің көргені бар, қандай жағдайы бар. Қоңырау үлгіндегі хикмет көрінсе қалды ғой енді. Осыны өздеріңіз көрдіңіздер, осы біздің ана ата жоқ топтар естісін де. Біз алдыңға барған кезде, қолымызбен барған кезде адамдар болды, қаншама лас, қанша кіріп шығып жатыр, ана жердің бәрі ит, не ола бір дұрыс емес та, қарап отырсаң мүмкін емес. Сөйтіп мен енді баста түстік енді құран сөйтіп мына зікір салып тазартып кетесің деп. Енді зікір салып тазартып біздің алдымызға барды да,
сендерді азықты күн ай болады, жүгіріп көйтті далдағына, бала сықырды, бала шешін тұсады, ән жерде анау күсілер бар, жалан ашып отырып күн. Бізбен бірге тағы да суға түсіватыр да. Енді өз жерде мен әнді зікір оқиуға маған болмайтын бұл. Себебі неге? Мен ағартанда арамызда жас балалар бір, аналардан тұрған үстінде өрістер бар, сол барып ана балаға кіріп кетеді, сендерге кіреді да, шабу жасайды. Сол жағдайда мен енді үнде алмадым, тілім істедім. Оны енді, ал енді сен Нұрғиса оқи десем, енді бір жағынан Нұрғисаға да сенім кірмеймін. Себебі неге? Нұрғисада қорған әлсіз он жерге де ана сен Құран оқыдың ба, қаралықта міндетті түрде сол оқушыға шабу жасайды да. Міндетті кім сол жерде қорғады, соның енді әруақтарының мына қолдауы, Алланың қалауы жоғары болмайтын болса, ол анау соған ана қаралықта жалған болады, шығартпайды. Сосын бір жағынан не, ана барған адамдарымыздың бәрі отырған, сендер енді қазір біз тазартып неге топ құрып жатыр, әр қайсысын бөлек-бөлек сол Алланың нұрын өткізуші, яғни оны шәкәріміз айтқан тән терезе жан қожасы деген. Жан тәннен қараған кезде сол пакілді. Сонда не, сіздердің ана ата бабаларың сол жаны сендер арқылы қарау керек та. Яғни не, сол өздерінің мирас алып тұрған нұрларын сендер арқылы өткізу керек Құран оқыған кезде. Міне сол тегін, сол сендердің тәндік сипаттарыңа байланысты. Сондықтан енді біз сол тәндік сипатын тазалап бір деңгейі мына ораза ұстап жүру керек, ана арада болмау керек деп айттым. Сол кеше дәлелденді. Ал өткенде барған кезде, ондай кезде сендер нұр бере алмайтын едіңдер де, сондай жағдай болды. Енді кеше қандай болды? Енді барған кезде қарасақ су жоқ, иә, тарылып кеткен. Су болмады. Бәрің байқадыңдар ма? Тас құрғап жатты. Мен ойлаймын, қалай мынаған түсеміз су? Иә, қалай түсеміз дедіңдер. Ал қаржан суда анау бұрышта шамалғаны жатты, мен байқадым. Иә. Сосын енді өзі таза, таңертең бәрі өзіміз ғана болды. Шүкір жоқ. Иә. Соған 16 аятын көрсе оқу керек деп басты не түсінген, 16 аятын көрсе оқылды. 16 ма, неше аят жоқ, 14 деп сұрады ғой. Біздің бастан Құран сұраған жоқ, бұлай 14 деп оқылды. 14 аятын көрсе оқылды. Сол кезде мен қарап отырдым. Сонан кейін әлі оқыған, бұл неге су қозғалмады деген мен де өзім отырдым да, бақылап отырдым. Сонан кейін Құран бағышталған кезде мен оны туралы ұмытып кеттім. Мен Құран аттары аталды ғой енді, әулиелердің, пайғамбарлардың аттары Құран бағышталып болғаннан кейін барып енді қараған су бар ана жерде. Өзім таңғалып қалдым, қай уақытта ол су көтеріп үлгірді, ол жағын мен білмедім де. Осы хикмет болды ғой, біз барған су тұрды, құп құрғақ болғанда су пайда болды. Тас қана болып, құр тас қана көрініп алды. Тас қана болып, біз түсірмей бәрі су пайда болды. Міне Алланың құдіреті деген. Енді 15 күнге дейін сол жерде енді анау сынақ болады, ана жалаңаштар келетіндері сынақ болады, хикметін көрсетеді. Бұны неге айтамын? Осындай біз қазір ата жолында барлық жерді осылай біз тазартуымыз керек. Тазартып отырған топтар құру керек болу керек та. Сонда ана Шымкенттің өзінің тобы болу керек, Қызылорданың өзінің тобы болу керек, Маңғыстау әрқайсының топтары болып, бір не қылған кезде, аманат түскен кезде сондай уақыт пайдаланып Құранменен тазартып отыру керек. Сонда ашылады. Ол енді ол сумен бізге көрсетті ғой, бұл дәлел енді. Сол сияқты әр әулиенің басында қазір Түркістан да жауып тұр, Арыстан баба басында жауып тұр. Ол осындай анау су, енді су деген ар жағында бу болады ғой, бу болады. Будың ар жағында тағы біз білмейтін метафизикалық, ол сол будан барып нұрға айналады. Нұр деген будың бір несі ғой. Енді біз Алланың нұрын бірден алғымыз келеді да, ол алмаймыз, әр уақыт деген бу ғой. Әуелі Алланың нұры буға айналады, будан кейін барып бізге өткен суға айналады. Барлық нәрсенің кілті суда тұр. Бір нұр қай, сенің денеңдегі суың таза болмайтын болса, сен Алланың ана ол әруақтың есінен жалын. Мәселе не, біз суды қорыта білуіміз керек. Сондықтан суды қорыту үшін біз не істейміз, ана қазіргі кеше біз ана ораза ұстап жүргеніміз өзі мәнісі сонда да. Біз өзіміздегі арам суды жағып барамыз, сөйтеміз де орнына ана буды аламыз да, оны суға қосамыз. Су ішкен кезде ана сол нұрды буымыз бізге қуатқа айналады, айналып келгенде. Міне осыны кеше біз енді қарасаң, сен мені бір дұрыс енді өзі үш қайсыңға мен жаңағы талап қойған жоқпын, сен ұстадың, тек бақылап жүрдім, бәрі де ораза ұстап жүрді. Сол ораза ұстап жүргеннен кейін біздің қарас үш ақ күннің ішінде бітіріп қайтып жолымыздың бәрі жеңіл болды. Мың жарым шақырымға анау біздің шофырымыздың өзі, газердің өзі қалай уақыты бар,
Біз күні бұрын барып құрбандық та бәрі дайын тұр, айдау ағашы да айды, бәрі өзің ретімен сәтімен болды. Сосын енді олардың енді сұранған мен бармайсыңдар деп қойдымдар тиім салды. Сен ол ақырында ренжігесін айттым, сонда немен барай дедім, құрбандық шалыңдар дедім. Сонда не біздің құрбандығымызға сендер қайда біз қонақ болып күтіп алуларың керек деді. Сендер біздің құрбандығымызға сендер сонда соған мінгесейін деп тұрсыңдар деп ауыздарына құрмы құйылды да. Өздерің бәрі жинағыңдар да ана мың теңгеден болса да ана ұрпақтары құрбандық шалыңдар барың сөйтіп барасыңдар деді. Сөйтіп тыйым салып қойған ол сендерге дейін болған нәрсе ғой. Біразда содан кейін анау барып сол бөлмесіне намаз оқыдым. Намаз оқысам маған келіп тиіседі да шайқайды кәдімгі. Мен намазды теңсермеймін ғой. Келіп шайқайды теңседі. Бұл бір қара күш бар ау мына жерде дедім де қойдым. Сөйтсем ана баласы көтеріліп алып жүрдім кейіннен барып ана менің бөлмеме жатқаннан кейін. Сол бөлмеме жатқан сосын маған деген намаза салды. Ана сол жолға қоятын белгілерді сауалын өздері алсын соларға бөлді. Сосын таңертең тұрдым да айттым бірден ана жолға қоятын белгілерді ана мәшине дайындаңдар, ана балаңды да ер, ана кеше барам деп жүргендер сендер өздерің қоясыңдар. Қай жерге қоясыңдар? Өйткені бізге белгі керек жоқ оның. Өйткені қай уақытта біз тауып барамыз бізге. Өзің сам белгі сендерге керек. Қай жерге қоят жұрттың назар қалған жолды білесіңдер, не білесіңдер? Қосымша өзі тағы жасап береміз деп соны өздерің тапсырды. Сонымен олар да қуанып кетті, барды. Айтып біз кетіп бара жатқан белгіні қойып отыр едік айтып. Қалай болады өздері білер. Міне осының бұның бәрі біздің анау жүрген жерімізде әр болып жатқан жағдай, әр болып жатқан нәрсе осының бәрі бір сабақ беру хикмет қой. Енді ана жерде мен тек қана өзім бөліп тамақ ішін соның өзінде маған шабуыл жасады. Құсым келді мана. Мен тек өз алып шыққан тамақ алып шыққан жоқпын. Соны ғана шаймен жүрдім ғой. Бөліп шырағымды алып шықтым тағы да. Сөйтіп жүрдім. Сендер жұртпен бірге тамақ іштіңдер. Ол тамақ ішкенде ана жерде ауру бар, көрдің ба ана? Ол саяқтарың бұрылғанған. Міне осыдан мен өздерің ана ауырып көрсеген дедім де үндеген жоқпын. Ал сонда ана қонақтан енді бұнандай бір қорытынды шығару керек. Бұнда сендер сөз жерін ыдыс аяғын пайдаландыңдар ғой. Ал бұрынғы жүргенде біз керуенде өзіміздің ыдыс аяғымызбен жүретін. Ана ордада дайын ыдыс аяқ тұрады, қазанына дейін бәріне соны салып алады, арнаулы жәшігі бар, сол өзім ғана ыдыс аяқтан пайдаланатын. Сендер оны істеп жүрген жоқсыңдар. Міне бұл бір қателік па? Енді жарайды, одан кейін шықты сендер таң алдында келдіңдер. Біз түнде келдік те енді кімдер анарлар енді әйтеуір шайын дайындап күтіп отырды келген сендерді. Сендер келіндерге тамақ ішіңдер. Енді содан кейін барып сұрадым қалай енді еркек адамдар сезбейді да. Еркек адамдар көп өзімдің мысалы еркек адам маған сезбейді қалай деген. Әйел адам сезбейді. Кім айтар еді оны анар айтты. Мына жерде тамақ сен айттың ғой. Тамақ ішуге болмайды екен, ешқашан да бізде болмайды екен, сіздікі дұрыс екен деп. Өйткені ол жерде ішкен адамдар да жүр. Қаншама нелердің бәрі сол жерде жүр де ылғи. Таза емес. Ана отырған ит ана жерге бауын тастап кетіп осы неге? Осы ібілістің шабуылы деген осы ғой. Ібіліс деген ешкім келмейді. Ібілістің сонау осындай өзінің ана адамдарын осындай сондай нәрсені істетіп қояды да. Қалай да Құран жоғалту керек, төмендету керек, халықтың зиратын болдырмау керек, жалғанбау керек тылсымға. Міне осы жағдай кеше қоңырау үйдің басында болды. Бірақ хикметпен ашылғаннан кейін бұны біз түзете алмаймыз. Бұны Құдай түзетеді. Құдай түзетеді қалай? Біз қалайда сол жердегі есем тауып нұрдың көзін ашып отыруымыз керек та. Бұлақтың көзін, яғни. Кеше бұлақтың көзін алып біз себепші болдық қой. Алла тағала сол бұлағын көбейтті, нұрды көбейтті, суды көбейтті. Бұл үлкен хикмет енді. Енді 15 күнге дейін сол жерде сынап жүреді. Аналар түбі айтқанда оқығанда жүргендерді ол шыдатпайды, қуып жібереді ол қалай. Бас қай қасіретпен болады да, өткен алып алып болды, ана жердің бәрін жамбасын тисе болды 1500 теңге деп. Масқара ғой ол деген. Ән жерде енді ол жарайды, біздер төлеріміз басқа болар, енді халық қаншама көзі ауырғандардан, ізденген адам көзі жоқтықты жүреді ғой. Оларға әрінгі сұраға түнеуге шеп кеп ұсанды, олар түне алмайды. Ана жерге барса 1500 теңге деп, сосын ана жалдағанның өзінде тез қайтып кетуі деп, суға түсеміз де қайтады болды дейді. Ал ол жерде ол болу керек. Бір екі сағат кейде осы екі үш күн қонып түнеу керек болады. Екі үш күн түнесең сонда сен қанша түнейсің ғой әрі. Міне ол ауру адам ғой оның. Міне осының бәрі айналып келгенде біздің ел билігіміздің айналып келгенде осы отырған өзінің саясаттың бәрі дұрыс емес. Оның тағы бізге біреу айтты түстің ай болатын енді оны неден көрсетемін. Россиядан келіп жатып жаңағы ақ қу сұңқар дейді.
Аққұм дейді, әрін біреуін елдей қысқа, анау тұрам мойында әтіне жоқ. Бұл сосын айтады, енді сонда не батасында түстім әйтеді, бір сонда бір шал келсек, соны батасын азып қоңыра өлің көзін деп. Мен енді бата сұрап тұрда, мен айттым жоқ дедім өремінді. Оқыңдар, тіркеліңдер, сендер қазір аққұда сұңқар демесіңдер деп. Қазақша білмейміз дейді да. Қазақша білмейміз деген сөз, сен қазақсың ба? Егер қазақ тілін қазір сендер біздің өзің толық дұрыс меңгермей жүрміз. Сен қазақ тілін білесің ғана, сен тілден қуат алмайсың ба? Сен енді өзің қазақ болып тұрып, мен орысша аққу сұңқар, орыс тілін айтып, аққу сұңқарамды. Осың бәрі, ардыр ол жалған. Сен орысша сөйлейсің ба? Сен қазақсың. Оған ешқандай сұлтау деген жүрмейді. Мен пәлен уақытым Совет үкіметінде оның бәрі әшейін нәрсе. Сен қазақсың ба? Қазақтың қалай жетік өңгеруің керек. Оған әруақ. Егер де сен өзің сонан ізденсең, қолдау керек. Құдай қалауына алып. Үйретеді сен білмейтініңді. Ал өзіңде оны ана сылтау айттың ба? Мен үйрене алмаймын. Мен ана орысша сөйлеймін. Оның бәрі өтірік нәрсе де. Мен айттым сендермен сөйлеспеймін деп дегенде. Қазақшаны әуелі үйреніп көрді. Бірінші кедері сол ғой. Сөйтіп ол ақтусын қар болып жүрміз дейді. Осылай білдіретін деген. Енді сіздің көрдіңіз жаңа, сіз пирамиданың үш бұрышты көрдіңіз ба содан? Мынандай үшкір. Бұлан мынандай. Міне сол осының көзі біздің қазақтың дейтіндер ол Шәкәрім атамыз айтқан. Бір қағазды, бір парақты алда бір бұрышын дұрыс ұстап дегенде, содан қайшымен қи деген, оны қиғаштап деп. Сонда бәрі төрт бұрыш шығады дегенде. Қалады бәрі қалдығы толып тұр. Қарасаң ол да бір қалам ғой. Оны неге төрт бұрыш, үш бұрыш дейді. Яғни еркектің шашының қимасы төрт бұрыш. Әйелдің шашының қимасы үш бұрыш. Жыныс орындағы түктердің бәрі еркекте де, әйелде де ол үш бұрыш. Енді жыныс жынмен байланысты, үшпен байланысты. Жын деген үшкіл. Барлығына оны Алланың елшісі айтқан. Енді жын дегенді ол немен байланысты? Ол Алланың ғайбат қуаты, бірақ ол Алланың ғайбат қуаты жын тікелей бізге берілмейді ол. Ол ажал әзірейді періште. Біз тікелей ажалға айналмаймыз. Біз сол ажалды меңгеру деген, мынау бізде қазір рухани өлу, мың өліп мың төрінді қазақта, мен қазақ, мың өліп мың төрінді, мен ажалды меңгердім дегенде, яғни Алланың 78 санды ғайбат қуатымен, ол үш бұрыш мінекей. Абайдың үш бұрыш деген, мен күн, бір жан, мың күнәмен арпалысым деген, осы үш бұрыш. Айналып келгенде, осы үш бұрыш жан көріп отқан. Уақыт дегенің өзі сол үш бұрыштан пайда болды, кеңістік бәрінің. Сонда қазір біздің барлық осы үш бұрыш сезілдерін көріп отқан үш бұрыштарын, сол әнекей, қуат үш бұрыш. Ән жердегі жындық қуатты меңгеруге қоңырау арқылы мінекей. Адамның санасы да, жетесі де жындық қуатты меңгеруменен байланды. Осы жындық қуатты меңгерумен, жын деген ол бөлек нәрсе, жын деген деп, мына масқатының бәрі жауап тастағанда, сенде жын тұрады, шынында сенде мазақ қолыңдар деп әбілесің десе ғой. Енді сен жынды оған бөлек, ол басқа, Алладан басқа дегенде мазақ қыласың, Алланың қуаты ғой, сен сан тұр, жын түсіресі тұр ғой. Міне сіздің көріп жүргеніңіз қазір осы пирамида деген. Жалпы жердің астында 11 бұрышты осындай мұнара пирамида бар. Сол пирамида 45 градусқа теңселіп тұрады дейді. Сөйтіп теңселіп тұрғанда пирамида бүйтіп 45 градусқа келген кезде мына қуат шығады да, жердің бар қуаты сол пирамида үш бұрыш алып шығады да, анау пирамид треугольник дейді ғой анау. Сол пирамид үш бұрышынан сол жерден күн барды, күн аспанда ол жанады, күн тұрған орын ол. Сол күнге қуат сол беріп тұрады да, айналып тұрады. Жер болмаса күн болмайды. Күннің сөнбейтін ғана бір мәңгілік бір не сияқты ғой. Оның бәрі жермен байланысты. Сол мәңгілікке сол қуат өндіретін біз. Себебі Алла тағала сол ғайбат қуатын жаратты. Яғни биелде түтте қараңғылық бәрін алтта сол жын қуатын айналды қараңғылықты. Яғни оны сөйтіп ана ол қалай ол кезінде сол ана үлкен алапат өріп қалған жарылып қалған дейді ғой. Сол жалғыз болған кезде сонан сол жындарды мен оттың жалыны, соның жалыны жын қуаттарына айналды. Оттың жалынан жараттым деген ғой. Міне ол жалын ғой ол қуат. Сол жалын қуатты енді біз соны меңгеруіміз керек. Ғайбат қуат. Онсыз біз сонда Алланың елші айтқан адамзат негізі күнәдан жаралады деген неден пайда болып тұр?
күнә деген енді біз жын қуат жаңады әзіре ол ажалыз қара қуат болса ол күнә емес, ол Алланың ғайбат қуаты. А күнә сол жын қуатқа біз жанымызды қосамыз, ұрлатамыз, жаңа шерк қосу деген сол ғой. Сонан баратта не пайда болады енді? Жүктер пайда болады. Кезінде сол жын қуаттарын толық менгере алмағаннан кейін ата оны Құранмен меңгеру керек, оған білім керек, ол тек қана сен ізгіліктен тұрмайды. Ол осы мына қасиеттер ғой. Соның бәрі қасиеттердің бәрі сол жын қуатқа қосылып қалды, ол қасиетке айналды. Қасиет деген ол жүк. Сол Құранда айтқан. Жүктерді тауларға, жерге ұсындым деп. Олар бастарды, адам баласы оны алып жүктелді деген. Ол ансапсыз, білімсіз деген де. Яғни жүк неден? Білімсіздіктен пайда болады. Енді сол білімсіздік деген, қазір біз білімді заманда өмір сүріп отырмыз ғой. Біз ойлаймыз енді, о, біз білімді жаманбыз, керемет біз. Ана кішкентай білім білсе, қазір бұрастардың бәрі әулет шеттерінен. Олардың бәрі шеттерінен кәдімгі ғұлама, Құранда айтқан, Құрандың ғана негізгі аяттары бар жүйе-жүйе келгенде, мұны ақыл иелері ғана суреттейді. Құранның бар аяттарын кетті, соны қатты ең бір, соны жүйелеп отырады. Құран кейін оқығанда байқайсыңдар, қаншама оқыған аяттарын бір аятқа келіп тіреледі де, мұны ақыл иелері ғана түсіріп түсінеді. Оны сопылар мен ғалымдар Құранды қорғасет деген. Енді қазір қосылып қарасаң, оны Құранды үгіт түсінбесін, сол үгітін біліп алады да, қазір бәрі ақыл иесі болып кетті. Үгітті түсіну үшін барлық нәрсені мен жұрт парымен тағым деді. Не нәрсеңді? Жұбын парын табу керек. Насихат. Насихат деген сендерге Құранның насихатын ұсынып жұп парын жараттың деген. Пар. Пара дегенің өзі соны шығады да, кезінде оны сондықтан бұны ақыл иесі болу үшін ана саналықты меңгеру керек, сөйтіп барып Құран түсіну керек. Міне осы енді пар дегенің өзі үш бұрыш. Үш бұрышты меңгеру пар. Үш нені парлап қойған бір біріне Алла тағала үш қуатты бір біріне пар қылып береді. Міне оның бәрін мен сіздердің қазіргі сол зікірде көріп отырғандарың осы нәрселердің екен. Осына тереңірек, кейін бұның бәрі тереңірек зерттеліп, бұның мына есептік жүйесі бар, бұның түрі бар, бұның түсі бар, біз ол уақытқа әлі келген жоқпыз. Бірақ ана канал қазір осында өздеріңіздің көрген хикметтерді халыққа неғұрлым соны таратып отыру керек. Шынында бұл хикмет қой. Осы арқылы біз қана біз енді ата жолының, нағыз ата жолын көреміз. Енді ата жол деген бұрынғы халықтан мынау садақаның бәрін несін құрбандықтарын жинап алып, бұларды сен ана пәлен жерге барасың да, әуелемен өтсең сен керемет болып кетесің. Ол керемет болмайды. Сөйткені әуелес оның бәрі жауып үлгерді. Бұрын кезде ашық болды, өзі жұрт білмеді ғой зираттауды. Ата жол басталған кезде біз енді бастадық қой. Жаңадан сонда қаншама аруақтарың әуелерін бас көтерілді, ашылды, нұр берді ғой. Бірақ солардың бәрі біз енді жауып үлгердік те, енді бір ақ нәрсе қалды. Осындай барлық жерде топтар болу керек. Олар тазарту керек. Айына бір рет па, жетісінен бір рет па, сол жерге зікірмен тазартып отырмай, енді халық зираттап нұр алу деген мүмкін емес. Енді сол дәлел болды ғой. Енді қоңырау өлеңіздің басында су қанша уақытқа дейін тұрады, Құдай біледі. Оның хабарын алып отыру керек те, тағы кетіп қалуы мүмкін. Тағы кетіп қалды дегенше, барып тағы сөз зікір оқып, анау шығарып отыру керек. Енді оның неге айтып отырмын? Оның сендердің қазіргі бұл Алланың берген сендерге нығметтер, жауапкершілік, сендер өйсіп, зікірге қатысып, Құранды оқып жүріп ақ, міндетті түрде ғұлама болып бір не ғой, сөйтіп алып, сендер өздеріне қуатын өскіріп, сендер тек аруақтарыңа риза қылып, сандарып, соның жетеді де мінекей. Сонда өздеріне қуат өткізе аласыңдар, бұның арамызда еркектер болып зікір оқитын. Мінекей, әр топтың ішінде осындай еркектер шықса, мінекей, жәке сіздің қазіргі жете алмай жүргеніңіз. Сіз сол зікірді сол дәрежеге жету үшін үнемі анау өзіңнен өзің асып түсу керек. Сіз өзіңізден аса алмай жүрсіз әлі. Сіз әлі жұртқа қалтақтайды, мына кісі не болды, баяғыда қызмет керек болды, мынау не болған, мынау шығып, сол ойды аса алмай жүрсіз. Оның бәрін ұмыту керек те, жұрт не десе о десін деген. Айболат айтады қазір, маған жұрт қызық емес дейді, жұрттың мынау ал не деп мені айтып атқан жамандап тіп бұғынып тұрады ойланбаймын дейді. Сонда дейді ана билерім айтады дейді өзінің таныстарым дейді. Ой сен сіздің ондай рухани дәрежеңіз біз көтерілген жоқпыз ғой дейді. Олдар бұл ол рухани дәреже. Жұрт қанш сені тіптен боқтап жатыр, сіз ондай оған өзіңіз сырттай баға беруіңіз керек та. Соны Алланың өзі айтқан. Кімде кім сендерді жамандаса, сендер оны өздеріңе қараңдар деген. Егер де сол нәрсе сендер өздеріңде болса, онда түзетіңдер деген. Егер де ол нәрсе сендерде болмаса, онда қуаңдар деген да. Сонда оған қарсылас болған деген баяқ қойындардың бастауып тұрады міне. Қайта сен жаңа соны, яссы біреу сен жамандаса қуан деген.
Яссауи бабамыз неге ондай айтып тұр? Яссауи сопылық тұрғыдай. Яссауи бабамыздың қазақтың барлық нақылдары, бәрі сөздері сопылық тұрда айтқан ол жоғарғы дәреже болғаннан кейін қазір біз ренжиміз. Масхабтар неге әулиелерді қазақтың әулиелеріне айтпайды? Неге ананы айтпайды? Айта алмайды, себебі олардың деңгейі ол жерге келмейді, өзі түсінбейді. Ол айта алмайды. Ол деңгейде тұру керек, айта алмайды. Олар бұрынғы сол анау шариғаттың деңгейіндегі әулиелерді ғана айтады да, соларға айтып кеткен. Шариғаттың деңгейіндегі сол Алланың елшісін бір оның өзін бұрмалап айтады да. Алланың елшісін сол тарихат, мағрифат, сопылықтың деңгейінде айтқандарын олар бұрмалап алған. Я көрсін жоғалып жіберген. Біз соны қайдан дәлелдеуіміз керек, орнына қоюымыз керек. Мына шығармашылық ізденеу деген бәрі осыдан баяндайды. Ал енді онда шарағымызды бастайық.